Биылғы жылдың 10 айында өңірдегі жалпы қылмыстың саны 8%-ға, аса ауыр қылмыстың жасалуы 24%-ға төмендеген. Зорлық-зомбылықтың орын алу болса 44%-ға азайыпты. Мұны облыстық ішкі істер департаменті жергілікті полиция қызметінің бастығы Қанат Айтбаев тұрғындар алдында берген есебінде мәлім етті. Елбасы тапсырмасына сәйкес осы жылдың 1-ші қаңтарынан өңірлердегі ішкі істер департаменті жанынан жергілікті полиция қызметі құрылды. Бүгін міне аталған жергілікті қызметтің бастығы Қанат Айтбаев 10 айды қорытындылап, халық алдында алғашқы есебін беруде. Жергілікті полиция қызметі құрылғалы қоғамдық тәртіпте күшейе түскен. Мәселен, жыл басынан кісі өліміне қатысты 27 факт тіркеліпті. Былтырғы жылдың сәйкес мерзімінде мұндай 30 оқиға орын алған екен. Ұрлық-қарлықтың саны болса, былтырғымен салыстырғанда 6%-ға азайған. Жалпы жылдың басынан айта кетсе, жасалған қылмыстардың саны азаюда, 8%-ға жасалған ауыр қылмыстардың да пайызы былтырғы жылмен салыстырғанда төмендеді. Тағы да біраз жақсы нәтижелеріміз бар. Былтырғы жылмен салыстырғанда кісі өлімі 10%-ға азайды, бұзушылықтар 25%-ға азайды. Биылғы жылдың 10 айында жол ережесінің бұзылуына қатысты 74700-ге жақын факт орын алған. Оның 40-ы ауыр жол апаты. Рөлге мас күйінде отырған 1438-і жүргізуші куәлігінен айырылып, 76-сы айыппұл төледі. Осындай жауапкершілікке тартылғаннан кейін де дәл осы қателігін қайталағандар әкімшілік қамауға алынған. Табиғатты қорғау полициясы, учаскелік инспекторлар, жол патрульдік, ювеналдық полиция барлығы бірігіп жергілікті полиция қызметін құрайды. Осылайша 16 тәртіп сақшысы өңірдің қоғамдық тәртібіне жауап береді. Он айдың ішінде түрлі тәртіп бұзушылықтардың алдын алу шараларын өткіздік. Нәтижесінде он айдың ішінде жол көлік оқиғаларының саны 18%-ға төмендеді. Сондай-ақ биыл жасалған қылмыстардың 225-інің ізін суытпай аштық. Одан бөлек заңсыз тауар тасымалдаған 336 факт тіркелді. Мұндай тауарлардың қатарында ет және ет өнімдерінен бөлек қару және есірткі тасымалдау да бар. Одан бөлек әр үйдің өз ауласының шағын аудандардағы қауіпсіздік шараларын күшейтуге тұрғындарды атсалысады. Бұл үшін тәртіп сақшылары көрші бақылау әдісін қолдануда. Бұл жүйенің арқасында Мир көшесіндегі көп қабатты үйлердің бірінде заңсыз алкоголь өнімін сатқан тұрғын қолға түскен. Горки көшесі 179-ші үйдегі пәтерлердің бірі тәулік бойына жалға беріледі. Өткен қазан айында онда есірткі шегіп арақ ішкен 4-5 адам түнеді. Мұны білген көршілерде зәре қалмаған. Мен пәтер иелері кооперативінің төрағасы болғандықтан маған шағымданды. Біздің учаске полицейі орнында болмай шықты. Сосын 102 нөміріне қоңырау шалдым. Тәртіп сақшылары екінші күні таңертең бірақ келді. Ал күдікті азаматтар ол кезде ендігі кетіп қалған. Сонда тәртіп сақшылары белгілі бір уақыт ішінде бірден келуі тиіс деген ереже жоқ па? Бұл сұраққа ішкі істер департаменті бастығының өзі жауап берді. Мұндай шағым түскенде бірден учаске полицейі келуі тиіс. Оқиғаның анық-қанығына көз жеткізіп, тіпті болмаса тиісті сақшыны жұмыстан шығаруға дейін барамыз, дейді ол. Бүгінгі есеп беру кездесуінде жергілікті полиция қызметінің бастығына 10-нан артық азамат сұрақ қойып, тиісті жауаптарын алды. Ақбөпе Тәңірберген, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.